Ғалымдар ашығу иммунитеті көтереді деген пікірде. Оңтүстік Калифорния университетінің ғалымы Вальтер Лонго мен оның әріптестері ашығудың иммунитеті көтеруге оң әсер ететін байқаған. Ғалымдар жарты жыл бойы тышқандарды сынақтан өткізіп, 2-4 күн аралығында тамақ бермеген. Нәтижесінде олардың қан құрамындағы лейкоциттер көрсеткіші төмендеген. Ал рациондарын қайта қалпына келтірген кезде ағзаның иммундық жүйесіне тікелей әсер ететін сол лейкоциттер жедел қалпына келіп қана қоймай, қан құрамындағы саны бұрынғыға қарағанда арта түскен. Ғалымдар ашығудың пайдасын толығымен дәлелдеу үшін онкологиялық дерті бар науқастарға да сынама өткізіп көрген. Ашығу кезінде ағза май күйінде жиналған қоректендіруші заттардың қорын тауысып, лейкоциттердің біраз мөлшерінде тұтынатын байқалған. Ескі иммундық клеткалардың осылайша жойылуынан кейін жаңа клеткалар пайда болып, олар белсенді түрде бөліне бастайды, әрі олар бұрынғы клеткаларға қарағанда қуаттырақ екені дәлелденген. Ең қызығы, аталған эксперимент кезінде ғалымдар ашыққан ағзаның құрамында қартаюға жауап беретін IGF-1 гормонының азайғандығында байқаған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.